Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Избірний дегенді WhatsApp-та әрқашан пайдаланып жүріңіздер, ол сіздерге керек болады. Мысалы, сіздерде мына чаттар өте көп болады, өте көп. Сіздерде енді бір хабарламаларды избірний сақтағыңыз келеді. Жоғары жағын 3 нүктені қараңыз. Міне, жоғары жағын 3 нүктеге басасыз, избірний дегеннің ішінде сіз сақтаған хабарламалар болады. Мысалы, маған осы хабарлама ұнады делік. Міне. Избірні қоямын, жұлдыз жоғары жағын жұлдызшаға басамыз. Жұлдызшаға басамыз. Болды. Жоғары үш нүктеге басамыз. Избірні деген бар. Міне. Бірден мен таба аламын. Осы жерде сіздің избірні біреу пароль жібереді, біреу бірдеме жібереді, сол жерде сіз бірден табаласыздар. Өте керемет функция, бұны пайдалану керек, мен бұны баяғыдан білемін, бір жақсысы. Айтпас жоғарғы үш нүктен басаңыз, удалить все деген бар. Және бір сөзді тапқыңыз келсе, бірден бір-екі әріп жазсаңыз болады, мысалы. Нүктен басаңыз, бірден сіз, міне, мен жерден бір шығасыз, міне, көкпен өте ыңғайлы. WhatsApp-қа үлкен рахмет, ыңғайлы қылдырып қойған. Так, қайтадан избірні іздеймін. Мысалы, мен чатта таба алмай отырмын. Немесе бір хабарлама керек болады. Избірні іздеймін. Намасам болды бірден осы жерде. Бұлай төменге түсіп кете бересіз. Избірні керек, керек, тағы да айтайын. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін. Немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.